Асқабағың бар ма? Үйде бар ғой дейм, апа. Егер жоқ болатын болса, ана бақшада бар, домалап жатыр ғой. Алам ғой, апа. Аха. Әй, тоқтай тұр, ұмыттым. Қазір. Айда. Ау, ана Мұқаштың бүгін достары келетін еді қонаққа. Сағат 5-терде келіп көмектесіп жүрші. Манты жасаудың машақаты көп қой. Жақсы. Ұлту тоқта. Мынау тұздалған құйрық пай мантыға қосып жіберсең, керемет дәмі шығады. Рахмет. Жарайды. Бар. Мінеке, сағын суға түсіп, рахаттанып, жеңілдеп қалдым. Бүгін көлігіңді жүргізбей-ақ қоясың, ау? Май ұстап олар. Неге ұстайды, не жұмыс бар? Айтып отырмын ба? Суға түстім, сергек болдым, шаршаған басылды, бәрі дұрыс. Көзіңнен шаршағаның бәрі көрініп тұр. Таңғы 6-ға дейін отырдыңдар. Енді әскерде бірге болған жолдастар ғой, сағынып қап біз бір-бірімізді. Ой, әңгімеміз жарасып. Сағыныштарың басындар ма енді? Бағана жинап жүрсем, ана жерде бір ақша, мына жерде карта. Ана Ерлан әдетін қоймаған ғой. Ұтылып қалмаған шығарсың әйтеуір. Ой, жігіттер, сен мантыңды мақтады ғой. Не деген дәмді деп. Риза болмағанда 4 рет әкеліп толтырып салып бердің. Төк қалдырмай жепсіңдер ғой. Айтады, ой, Мұқаш келіншің нағыз аспазшы екен ғой деп. Риза болып кетті. Ана келінге айта қойып едің, келіп көмектесе ғой деп. Мәнті тиісуге. Көмектесе немене, дәрежесі түсіп қалам екен. Ол да бір өзінше бол. Мұқаш, сен бүгін ешқайда шықпай-ақ қойшы. Ана түрден түр жоқ, бет аузың ысып кеткен. Жұмыстан қалуға болмайды дедім ба? Біз десантпыз ғой. Көрмей. Суға түсіп алдық, су ішіп алдық. 2 сілкінетті жүре береді десант деген. Осы кешегі әскердегі жігіттердің біразын өзім дайындаған мен. Болмай жатса қаза, жолда Светаның асханасынан сорпаны басып алам. Жоқ болады да кетеді. Кеттім мен онда. Аланжан бүгін таңертең ерте тұрып сиырды өріске өз апарды. Міне, жігіт болды деген осы. Ай, жарайсың болып. Бәсе, ана сармайды қасықтап жегеніне қарағанда еңбегін сіңді деп тұр ғой. Әке, біз білмей жүр екенбіз ғой. Таңертең тұрып, сиырды өріске шығару деген таптырмайтын серуен екен. Ертең екеуміз де бірге барайықшы. Айналайын, рахмет ондай серуенге. Өзің шыға бер. Апа, Арман бала кезінде қандай еді? Ол кезде де осылай жұмыстан қашатын бе еді? Ол қазір ғой қалалық болып отырған. Бала кезінде жұмыстың бәрін істейтін. Ұмытпасам, 4-ші ма 5-ші сынып кезі. Қойдың кезегі болатын. Содан мен барам деді. Мен, ойбай, бармайсың. Біреудің қойын жоғалтып, соң елдің бәрі шуылдап жүрсе деп. Әкесі жоқ. Менің ұлым барады,
деп ас суын салып, жаңа тайға мінгізді де жіберді. Әскерге жібергендей. Содан жоғалтпай бағып келді ме? Иә. Бағып келді, кешкісін қарап тұрсам, қойдың бәрі жаңағы тойған торсықтай қарындар дізіліп келе жатыр. Әкесі қуанып, міне менің ұлым қандай деп мақтанды ғой. Азамат болды. Көрдің бе жаным? Ал сен мені сынағың келеді. Сонда жігіт болу үшін ауылда қой бағу керек пе? Ой, балам, қой бағу оңай шаруа емес. Ана тауда бір отарға ие боласың. Одан кейін ана қойдың басы мына жаққа кетеді, оны барып қайырып келесің. Мына басы тауға қартай кетеді, оны барып қайырып келесің. Біраз күш керек анаған, шаршайсың. Қой бағу ана Counter-Strike ойнау сияқты емес. Амансыз ба? Қалай сөпке? Сәлеметсіз бе, төрлетіңіз. Қалайсыз апа? Кел шайға. Ана Мұқаштың бүгін достары келетін еді қонаққа. Сағат 5-терде келіп көмектесіп жіберші. Манты жасаудың машақаты болып қой. Иә, жақсы, жақсы. Қонақтардың да атқардың ба? Иә, шығарып салдым. Манты беріп. Мен болдым, өз батам өзіме. Мен де, амин. Не болды сендерге? Әпкелерің келген кезде. Тұра қашып, отыр. Іш шайыңды. Неменеге ұрсасын? Ішіп болса барсын, бала емес па ойнасын. Ойнай ғой. Ағынан құйшы дұрыстап. Қып-қызыл ғой мына шайың. Қонақтарды күтіп шаршағансың ғой. Жоқ, біздің Мұқашта қызық. Аяқ астынан қонақтары табылады қалап. Мен жүрмін үлгермей, шапқылап. Енді үлгірмесең басқа біреулерді шақырмадың ба көмекке? Шақырдық, апа. Сенген адам келмей қалып, діңкелеп отырған жоқпын ба? Ол болсын мен ұлдананы шақыруым керек еді. Тіптен ана қалампырды шақырғанда жетіп келетін еді. Айда, бара ғой құлыным, ана жұмыстарыңды жасашы. Шайды мен өзім ақ құйып ішем. Жақсы. Ай. Сізге шайға тістейтін алып келіп едім. Қызым-ау, ақырын айтуға болады ғой. Жай айттым ғой, апа. Ұлды әпкеден ұят болды. Я келем деп алып, мазақ қылғандай. Келмейтін болғасын айту керек қой адам деген бір ауыз келмейтін. Жоқ, қызық. Кеше ғана айтып келді. Негізі ол кісі сені шақырып еді. Иә. Есімнен шығып кетіпті. Инстаграм кінәлі. Ақырын болды, ұят қой. Дәл осы жерде мен ұялым керекпін ба, апа? Барған сайын ушықтырып барасың ғой. Кеше онда дұрыстап түсіндірмедің бе? Қойыңшы. Жөнін айтсақ та біз кінәліміз. Ана 3 қызың ішін алып, келінің аты жазылған текемет бастық. Әрбір әрпін бөліп, таңбалап тұрып бастық. Әскердегі кезекшілік сияқты кезек-кезек келіп тұрайық көмектесуге. Ана Аида ауылдың тірлігіне үйренбей жатыр деп. Енді аулаңызға сол келініңізге арнап ескерткіш орнатсаңыз одан да. Сол ғана қалды. Шақырыңыз бізді. Келеміз асарлатуға. Сосын қиыңыздар қызыл лентасын. Қой деген сайын өдете бересің ғой. Не деген адамсың, а? Болды ғой енді. Жоқ, бірдеңе айтсам болды. Сен қыз аузыңды жапшы, сен үндемеш. Сен сөйлемеш дейсте тұрасыз. Ай. Ұлту. Ай, ұлту. Қойшы. Болды қызым. Ұлту. Ой, құдайым ай десейші. Ренжітіп алғанды қарашы. Бажа қалайсың? Жақсы.
күн ысып кетті ма тек. Şu мен ысып кеттім бе. Жай ішті па Бажеке? Қайдан жүрсің? Кеше ана әскерде болған жолдастар келген ғой үйге. Таңға дейін отырды енді әңгімелесіп, тамақ ішіп. Ол турда бүгін жұмысқа шықпай-ақ қой деп айтты, оны тыңдамай бір рейс барып келдім ба. Сон болмайды екен, күн ысып кетті. Енді нең бар еді олай қыр көрсетіп? Әліңе қарамадың ба кішкене? Таңға дейін отырдыңдар ма? Білем ғой сенің десант достарыңды. Тағы да ана бастарыңа бөтелке ұрған шығарсыңдар? Жоқ, бұл жол алмадық. Неге? Былтыр білесің ғой, 4 бөтелке жарып, бір айдай басым алып жүрді. Білем ғой, ана үйіңді таба алмай жүредің ғой. Былай істесек. Сен мына сыртынан терезеңді қараңғыла. Жамылатын бірден бір ме, кіші мызғы болам ба деймін. Қой, болмайды олай. Қазір адамдар келеді, дөңкейіп сен жатсаң, не ойлайды олар? Мен де бажам бар деп кеп отырмын. Үйге барсаң сөйлейді biraz. Онда былай жасайық. Светаның асханасына барып. Жабық тұр, көрдім жаңа. Таптым, жүр кеттік. Сенің шаршағанды қалай басу керек екен мен білем. Арман! Ау, апа. Ай, телефоным бұзылып қалды, бергеш мынаны жөндеп берші. Қазір. Не ол телефоныңызға? Жай, бұл емес. Армантай, жанұяның саясатта, мемлекеттің саясаты сияқты қиын нәрсе. Тепе-теңдікті сақтап, қарым-қатынасты реттеп отыру үшін де көрегенділік қажет. Апа, әңгімені алыстан өрбітпей, турасын айтасыз ба? Қазір түк түсінбей қалады. Елдестірмек елшіден дейді. Ана ұлтудың мінезін өзің жақсы білесің. Кейде ол дұрысын айтады. Енді екеуін бұлай табыстырып, тігісін жатқызып, ұсақ түйекті ушықтырмай шешімін табу керек бұл мәселенің. Сен ер азаматсың. Екеуі де тыңдайды. Жарайды, апа. Саяси жұмысты тапсырып жатқаныңыз білем. Бір қолдан келсе әрине, апа. Мына мойшаның рақатай. Бажеке, мына мұқаштың көзі жайнап шыға келді ғой. Кеше анау әскердегі достар келіп, түнімен бас қосыпты. Содан енді түнімен тойлаған ғой. Үйіне барайын десе әйелінен қорқып, мазасы қашып. Әйелінен қорқып, не сөз ол? Сондай да әңгіме бола ма? Бұл әйелге деген махаббат. Ол деген сезім. Сүйген келіншегіңе. Қызың мұқаш романтик. Сезім деп қояды. Сезім бар? Ей, осы сендерден сұрайыншы. Сен ұлбосынға, ал сен ұлданаға қалай ғашық болыңдар бұлай? Махаббат болып, қалай болды? Бізде болды махаббат. Бірақ басында, бастапқы кезде. Кейін махаббат, сахаббат дегендерді біз үйде көп қолдана бермейміз. Ыңғайсыз ғой, біраз жасқа келдік. Қанша жыл өтті? Менде де сондай енді. Бұлай енді жақсы көретінімізді бұлай іштей сеземіз ғой енді. Бірақ енді оны айқайлап айтудың не қажеті бар енді? Оның үстіне үйде әке шешем бар, бала шаға бар. Ұят қой енді.
міне дұрыс емес. Өте қателесіп отырсың. Несі ұят оның? Не сенің әке-шешең махаббат болмады ма? Онда қайдан келдің? Жоқ, бала-шағаң махаббат болмай ма? Мысалы мен ұлтуды сүйіктім, жаным. Алғай айтатын сөзім сол. Қымыз бабында болса, Бажекең жайлап сөйлей бастайды. Біраз әңгіменің басын қайтар ада болса. Бажеке, осы бізден сұрап жатсың. Өзің ана ұлтуға қалай ғашық болдың? Ұлтуға мен ғашық болған жоқпын. Бірден айтайын. Қалай? Ой, мен жас кезімде енді өздеріңді білетін шығарсыңдар. Қандай жігіт едім? Жіп-жіп, мен қаламсап деп атайтын. Жіп-жіңізге тартып қойған сымдай едім мен. Міне. Содан кейін жаңағы шашты мен бұл артқа қайратым. Бюро. Қалың. Қолда гитара. Ауылдың әншісі, серісі де мен болдым. Күнде кешке жақын гитарамды құшақтап шығам. Сөйтсем, бұл ауылдың қыздарының бәрі мені күтіп аңдып отырады екен. Қалай ән салып шығам, үйіріледі. Түнгі сағат 2-3-ге дейін концерт қоятын. Ауылда. Орысша да айтатын мен. Сөйтіп жүріп, енді студент болып, Алматыға кеттім. Жатақханаға кірем. Жатақхана кеші көңілді. Бүкіл қыздар, үйір. Ән. Бұқаштың әні қалған жер олды, бүкіл жатақхана. Содан ән салып жүргенде, бұл уақыт дегенде зу өте қалады екен ғой. Студент шарқ аяқталды. Бірақ махаббат жоқ қызға деген. Қызы көп. Бірақ ұнамайды маған. Неге? Білмеймін. Бірақ жүрегімді тыңдасам, күтіп жүрген біреу бар сияқты. Ал кім ол? Қайда? Анда барам, жоқ, мұнда барам, жоқ. Гитарамды құшақтап ауылға қайтадан келдім. Көшеге шықсам, ауылдың іші толған гитара. Бәрі менің әнім салымыз. Қыздардың бәрі бөлініп кеткен. Не істеймін? Мен өзі романтикпін ғой. Ерекше болған жақсы көрем да. Үйге бардым да гитарамды тастап домбырамен шықтым. Түнден өтіп, ана ауылдың шетінде көл бар ғой білесіздер. Сол жерге бардық. Әлі есімде. Балқадишаны айтып жатқан кезде, айдың сәулесі арқылы ана отырған 40 қыздың ішінен бір қыздың көзі жалт ете қалды. Осы жүрекке кеп тиді. Шок болды. Дірілдедім де қалдым. Дір. Қатты тиген екен ғой. Бірінші рет өмірімде дірілдедім. Бірінші рет дірілдеп көрмеңіз. Бұл не болды? Денем біресе суып, біресе сөйтсем осы ұлту. Күлімдеп, маған қарап көзі жанып. Содан ойымда ештеңе жоқ. Келіп, таңертең тұрып қарасам, домбырамды көтерсем, домбырамның ішінде бірдеме сытыр етеді. Бұл не болды? Тегі түсіп кетті ма? Жатақап қарадым. Сөйтсем, оратылған хат түсіп жатыр. Ұлту жазып жатты. Қап қызыл қып қояды. Жүректің суретін салып жүрген. Сол күннен бері Ұлту екеуміз сүйіктім, жаным, олға тағасы. Қымызы ше, үш қымыз. Айда, не істеп жатырсың? Гүл егіп. Кішкене күн көзінен нәр алсын, сосын үйге кіргізіп қоярмыз. Ұлту әпке де есігінің алдына гүл егіп қойыпты. Жалпы екеуің талғамдарың ұқсап жатыр. Айда, ана Ұлту әпкеме ұмыт кеттім деп неғып кешірім сұрай саласың ба? Арман, мен ол кісіге түсіндіріп айтайын деп телефон шалғанын жаңа. Тұтқан тастай салып, тіпті мен тыңдаған да жоқ.
солай істедің не? Иә. Иә, менікі дұрыс емес. Бірақ әдейі істеген жоқпын ғой. Ал енді тыңдамай телефон тастай салғаны бар ма? Осылай істеуге бола ма енді, Арман? Болғанда... Және де алдына барып иіліп кешірім сұрайтында мен қылмыс істеген жоқпын. Бұлай жасауға болмайды ғой. Дейзи жоғалды. Төл құжатымды қасқасы жеп қойды. Сөйтіп қиналып жүргенде телефон тастай салған көңіліме тиді. Жаныма қойды. Енді көңіл күйін түсірмеш. Былай, мен ол кісімен сөйлесем, айтам. Иә. Тек көңіл күйін түсірме, Ойпырмай, Бажеке. Сіздердікі тура үндінің кейін осындай болыпты ғой, Ол болсын екеуміздің жүргеніміз қызық болмағанын енді түсініп отырмын мен. Мен үйленейік дедім. Ол болсын давай деді. Бітті үйлене салды. Біздің ана ұлдана екеуміздің тойымызда да ондай романтика болған жоқ. Енді біз екеуміз 11 жыл бойы бір сыныпта оқыдық, бір партада отырдық. Сосын бір-бірімізге қалжыңдасатынбыз. Мен сені алам, ол айтатын, саған тием деп. Сөйтіп әзілдесіп жүретінбіз. Сөйтіп жүрсек, бір күні анау атымыз мақтамен жазылған кілемнің алдында отырмыз. Той болып жатыр. Бар осы. Мен тіпті ұлтыммен қай күні үйленгенім есімде. Кешегі әскерден келген күнім ғой. Сөйтіп жолдастарымызбен кездесіп, сол кездескен күні ертесі күні алып қаштым мен ұлтуды. Айттым, жігіттер мен бүгін үйленем дедім. Ұлтуда дайын тұр екен. Ертесі күні. Алдым да қаштым. Тоқта. Кеше әскерден келген күндеріңді тойладыңдар. Иә. Оның ертеңіне ұлтуды алып қаштың. Иә. Демек, бүгін сендердің үйленген күндерің ғой? Рас-ау. Ойпырмай, мен оны қалай ұмытып кеттім, иә? Ой, Бажеке, біз сені романтик деп әлде қандай қылып отырсақ? Ой, ұмытқан несі? Ұмытып қапсың? Ол турдың өзің есінде ме екен, әйелдер ондайды өмір ұмытпайды. Қайтер екен, не істер екен деп, әдейі сынап отырған шығар. Ұят болды онда. Не істесем екен, Қалайсыз, Сұлтан әпке? Жақсы. Гүлдеріңіз керемет екен. Білем. Жай жүрсің бе? Жай дегенде не? Ане болды, әпкемнің үйіне келуге болмай ма не? Неге болмайды? Болады әрине. Төрле. Иә. Олды, негіз біз екеуміз тете өстік, Иә. Былай, тете өскендер былай жалпы бір-біріне көмектеседі, былай тату болады демекші. Абысын былай тату болса, былай апам да айтады, соң мен де келсем, былай анау шәй орамал кепкенше деп бірге өмір... Арман. Міңгірлемей тез айтшы. Апам тәшік сұрап еді, соны алып кетейін деп келдім. Апаң тәшік сұраса, ана отыр. Барды ала бер. Рахмет. Ай, інім-ай.
елші болған түрінен сол. Арманжан, Ау, апа? ана екеуіңмен сөйлестің бе? Иә, сөйлестім. Не дедің? Не деген былай қатты айттым, ұрыспаңдар, тату болыңдар дедім. Олар не деді? Олар енді не десін апа? Иә деді. Бәрекелді. Отағасы осылай болу керек. Кесімді сөзін айтып тастап отыру керек. Тыныш, рахаттанып отырып шайымызды ішетін болдық. Жаным сол. Әйелің мен әпкеңнің ортасына түскеннен гөрі әлемді кей саясатпен айналысқан жөн бе дедім ғой. Мұқаш? Мұқаш, бұл кімге? Кімге есінесің? Өзің арнап алдым. Не үшін? Олту, қалай ұмытасың? Бүгін екеуміздің үйленген күніміз емес пе? Рахмет, жаным сол. Қалай, ұнай ма? Қандай керемет. Мұқаш, сен романтиксің ғой. Кездесең ұрлана қараймын, асаудай тулайды жас жүрек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Әке, қалай екен? Керемет балам. Күйбең тіршілікті, уайым қайғының бәрін ұмытады екенсің. Айттым ғой сізге, бұл жай ғана сиырды өріске жіберу емес. Әке, бұл таңғы медитация екен деп. Иә, балам. Қалада жүрген біз түсінбейтін дала пәлсапасы осы шығар. Әке, анау не? Бұл жеті қазынаның бірі бүркіт. Әдемі құс, е? Иә. Жүр енді. Апам күтіп қалған шығар.